Облыс орталығында Мирас қоғамдық кеңесінің кезекті отырысы өтті. Жиын барысында кеңес құрамы таныстырылып, облыстық мәслихат депутаты Ербақыт Амантай төрағасы болып сайланды. Сонымен қатар жиында өңір мектептеріндегі қазақ сыныптарын көбейту мәселесі де талқыланды. Биыл Петропавл қаласындағы Best IT лицей және бірінші гимназияда қазақ сыныптары ашылмақ. Өңірде 454 жалпы білім беретін мектеп болса, оның тек 112-сі қазақ тіліндегі білім ордасы. Осы жылғы оқу жылында қазақ тілінде оқитын балалардың санын арттыру мақсатында облыстың 5 ауданындағы 8 мектепте қазақ тілінде сыныптар ашылды. Биылда бұл жұмыс жалғасын таппақ, балабақшалардағы қазақ топтарының саны да көңіл көншітпейді. Петропавл қаласында 52 мектепке дейінгі білім беру ұйымы жұмыс істейді. Оның тек 4-ті ғана қазақ тіліндегі балабақша болса, 20-сы аралас тілде. Қазақ топтарының санын көбейту мақсатында жаңа 2023-2024 оқу жылында орыс тіліндегі Гулливер, Малыш және Алақай бөбек жайларында қазақ топтары ашылады деп жоспарланған. Мемлекеттік тілде білім беретін сыныптарға баратын оқушылардың санын көбейту мақсатында биылғы жылы білім басқармасымен бірқатар шаралар қабылданып, жұмыс атқарылып жатыр. Оның ішінде міне атап кететіні, биылғы жылы Петропавл қаласының 3 мектебінде бірінші сыныптар ашылатын болып жатыр. Сол бірінші сыныптарға қазір өтініштерді қабылдау жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыс кеңінен атқарылып жатыр. Қазір оқу жылында, ағымдағы оқу жылында бізде аралас мектептерінің саны 4 бірлікке көбейді. Айта кетейік, Петропавл қаласы бойынша 36 білім ордасы бар, оның ішінде мемлекеттік тілде білім беретін мектептер саны 6. Жалпы қазақ тілінде білім алып отырған қалалық оқушылардың саны 5014-ті құрайды. Ал 10 мыңнан астам қазақ баласы орыс сыныптарында білім алады екен.